35 жасағы азамат заңсыз брондалған әскери барлау шолғыншы көлігін сатпақ болған алайда Атырау тұрғыны діттеген мақсатына жетпей одан әскери көлік тәркіленді. Ер адамнан әскери техника жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында анықталған қазір аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Ал күдіктіге қатысты ешқайда кетпеу және тиісті мінез құлық туралы қолхат түрінде бұлтартпас шарасы қабылданды.